мынау енді бұны бұл былай ғой, мен ана бала кезден маған мына адамдар қорқыныш деген болады. Ол қорқыныш неден пайда? Қазіргі көп жағдайда қорқыныш неден? Мына дүниеменен ана ібіліс салып қояды да. Мына дүниеден, дүние деген мына кедей болып қалу, анау болып қалу, дүнием жоғалып қалу деген осы қорқыныш. Сіздегі қазір осындай қорқыныш бар. Мына дүниеден сіз алшақтамасаңыз, ол қорқыныш қанбайды. Мына сиырын бұзауламай қалатын болды, анау жоғалып кететін болды. Осында қорқыныш, анау өйтіп қалатын бар, мынау алып, мынау анау ертең жайылымға болсын. Міне көрдің ба, жасыңыз қазір 80-ге, осыны ажырау керек та. Осының бәрін балалар өткізу керек. Әйтпесе ана қорқыныш қалмайды. Ана қорқыныш қалмайды. Сосын енді қазір біз балаларды қорқақ қылып үйретіп жатырмыз ғой дүниеге. Анау дүние тосып қалады, анау қарап отырсаң кейін балдарды алып мәшинем сызылып кетеді, анау өйтіп кетеді деп қорқып жығып жүреді да. Анау тұрған қорқыныш қой сол ілісті салып қойған. Ана дүние бүлініп қалады, тосылып қалады деген қорқыныш. Ол осы қорқыныш былай қарай өсе береді, өсе береді, көбейе береді, көбейе береді. Қазір біздің бүкіл ел билеуші бәрі қорқатыны, біз кедей болып қаламыз, жердің астында ғана байлық тауып қалатын. Құдай болсын бермей қояды деп. Ол бұдан да басқа алты жер жаратқан Құдай берейін десе ол қай жерден газ шығарып келеді, сәлден мұнай шығарып, ол Құдайдың өз еркі ғой, оның бәрі өзімізден өндіріп жатыр ғой соны. Жер бетінен өндіріп жатыр ғой. Оны алдына айналдыра ма? Міне осы мына қорқынышты, осы сол қорқынышты бәрін жаңағы дүниені соқылық атаның дүниені тәрк еттім деген. Қарауыр атамыз 5 күннен артық айдалада отырып 5 күннен артық азық жинамаған екен де. Құдайға тәуекел қылып. Сондықтан мен енді осындай қорқыныш жеймін үшін мына камераны алып алдым да, сүт неге түсіретін ғой енді. Енді бұның қымбатын алсам, мен өзім әдетім бар бала кезден. Шұқи бірем, шұқи бірем әйтеуір бұзып тұрамын да соны. Сосын соны жөндеймін әйтеуір деп. Әйтеуір сөйтіп сөйтіп сөйтіп. Бірақ оны өтемін десе талай нәрсені бұзып тұрамын. Баяғы сағатты үйрену үшін деп үйге әкем бір ақ жетіп тұрады, алып келеді сағатты, мен бұзып тұрамын. Сосын ал айнала қуатын тұғын мәшинемен ауылда айналдырып. Сен ақ қой. Енді өзі қымбат нәрселер ғой. Бірақ сөйтіп сөйтіп сағат жөнді үйрендім. Сөйтіп сөйтіп анау осы телевизор деген ол кейіннен бір айтып оныда кетін сөйтіп әйтеуір бұзып көріп үйренетінмін да. Сол мінезім қалмаған ғой енді қанша жасқа келсем де. Сосын мынаны алдым да, бұны да біраз бұздым өзім. Бұзып бұзып бұның тілін үйреніп алдым. Мынандай екен ғой бұның тілі деп. Енді ана қазір біз жастар ретінде біз қашпақ болғанбыз ғой, біздің кезімізде мұндай болған жоқ қой. Енді ойлап отырмын мен, жақсы болды енді үлкен адамдан жақсысын. Оны бұзбаймын ғой енді, өйткені мынаны көрдім ғой, тілін көріп алдым. Енді үлкен адам мана қымбат, сонда көрдіңіз ба? Бірақ енді қорқыныштан өттім ғой мен. Ана қорқыныштан бұзылып қалады деген, мен анадан енді қорықпаймын ба, бұзылып қалады деп, оны қалай осылай пайдалана беремін? Ал болмаса ол енді бір қымбатын алсам қымбат дүние ғой, мен бәрібір оны бұзамын да, қорқыныш тұрады енді, осыны бұзылып қалды артында өкініш тұрады да. Осындай осындай бұныңдеген қажет нәрсе бұл осындай келген адамдармен мына халық көру керек, түсіну керек. Қазір мына ата жол дегенді алып та, мысалы сіз енді жасыңыз 80-ге келіп, сенде анау отырған 40-тағы, 50-дегі отырған ел билеуші, ақын жазушы, анау отырған жұрт ақыл айтып жүрген деген мына дін имамдарының, сіз мына ата жолын, ата дәстүрін жақсы білесіз да, әр уақытың бар енді өттіңіз ғой хикметінен. Құлағыңыз естімей қалды деп әруағы ішіп кетті. Көрдіңіз ба? Балдарыңыз соның бәрі саптану жоқ. Ол не әлсіз әлі мына шашыңыз дұрыс емес, мінекей оны айтамын, мына шашының терісінен болып тұр ол. Сіз шашыңыз жігіт сияқты кешеге дейін әлі сол алдын, мен тықылап жүріп міне қазір өсе бастады, алдырып тастаймын. Сосын үнемі басты жыл ұстаймын мен. Қазір ғана мына тақияны өзі тігіп алып жүрмін да, енді жеңілдеу болсын деп. Бірақ сол да дұрыс емес, негізі қыстық тақия киіп жүру керек. Түктіп айтамыз, айтады біз малақай кидік дейді. Сендер ана бас киімде не болады? Басты жыл ұстаған сайын бастағы саржу жанады ғой, сол ғой өлтіріп жатқан. Құлақшын киіп жауап болса онда дана іште кетпейді. Сол құлақшын кию керек та, ол жазу күнде. Мен бір қызықты көрдім өзім енді көп жүргеннен кейін. Ана бейнеге барып, бейнеге барып естідім, бекет ананың немерелері ма, сол еді бір сөйтіп көтеріліп ауырды дейді. Кәдімгі көтеріліп ауырды, сонан дейді ол бейнеу жақ деген ыстық қой өзі. Жаздың күнінде дейді сыртынан кәдімгі көп нені киіп алады дейді жылы. Басында жаңағыдай сол малақай құлақшын киіп алады дейді. Жұрттың бәрі айтқан ғой, мынау енді адам болмайды, мынау не болып кетті деп. Сөйтіп үш жылдан кейін өзіне жазып кетті дейді. Көрдің ба? Анау бар нәрсе иіспен терде тұр ғой. Біз соны мына киіммен емдеуді қозғатқан қалың киім. Сосын тағы бір жағдай болды. Қазір содан бейнеге барғанда анау мешітінде дұрыс терезесі ашылмайды екен. Онда андай салқындатқыш жоқ ауаның. Сосын жаздың күні ыстық, мен енді жұма намазына бардым. Бардым енді мен шапанмен жүремін.
шапанмен осындай көйлекпен келіп сөйтіп отырып енді ыстыққа кирге үйренгенмін ғой. Бәрі бұрқылап кәдімгі осы қашан басталады екен, қашан деп ғана жүріп манау жастар әбден ауыздары бақадай ашып болды ғой енді азап ана жерде. Мен сол қуанып отырғанмын, мынау бір рахат екен ғой мына үйренген деп киімді сөйтіп қалың киіну. Сөйтіп отырып мені өзім сияқты шалдар келе бастады қасыма, костюм киіп кәдімгідей келіп отыр да, шапан жоқ бірақ костюм киіп деген сәл сол үстінің түріне қарасам қыстың күні киетін мынандай не жылы тоқыма киіп алыпты үстеріне костюмнің ішінен. Ана түрлеріне қарап қойып қоямын, ысылаған түрде жоқ. Сосын ішімнен ойладым, мен гашина деген ғой деп. Мен шапан киіп мақтанып жүрген ана шалдар сол ана қайнаған мешіттің ішінде жылы тоқыманменен костюммен отырды да түкіне ғой. Міне бұрынғы қазақтың тақып ал деген сол ғой енді. Сол деген не ғой? Сол киіммен ол қыстың күнінде жүре береді, сол киіммен бір киіммен жүре береді да міне. Міне біз қазір осы киім киюдің өзі ем, осының өзі денсаушылық екен біз ұмытпедік. Ана жалаңаш ысылап жүрген адам денсаушылық болмайды. Кейінше қымтанып жүрген ана ыстықта да кәдімгі немен жүретін, суықта да сол киіммен жүретін адам денсаушылық болады да. Денсаушылық деген сол ғой, қуатты адам бойына денедегі қызуды іріктеу ғой, қызуын өзінде сақтайтын екен. Сондықтан сіздің де бар неңіз мана бастату кезінде айттым ғой, шашты 2-3 жыл бұрын айттым, осыдан 2 жыл бұрын шашты алдырыңыз, шаш тықырлап жүрің тері үтілесін деп, бірақ бәрі сол анау шаш қойып қоясыз да, үйреніп қалған жігіттіктен қоштай салмай жүрсіз. Сосын әрине ол ұзаққа не болады, енді көрсетіп тұр ғой, құлағыңыз жауып келіп балдарыңыз қайда, анау больницадан больницаға барып енді қолдарынан келеді, не істеді? Ешқайсысы аша алмады ғой. Осы жерден қамшы алып едіңіз, көрдіңіз бе, асылып та кетті. Бірақ енді ар жағы орнында, сізге айтты ғой, 30-40 күнде келіңіз, бес атадан өтіңіз деп, өткен жоқсыз, батасын алған жоқ, оны кімнен көресіз енді, көрдіңіз бе? Сол қуат қой беретін, ендігі бәсіреп жүрмін дейсіз. Сіз анау қазір анау неден алатын рухани қуат сізге Мәшһүр Жүсіп атамыз айтты, жас кезінде ішкеннің бәрі шарап еді депті да, ішкеннің бәрі тамағының бәрі шарап еді депті. Енді балдай шарап деген не ғой, адамы мас қылады адамды, ол рахат, сондай қуат болады дейді. Ішкен жегеннің бәрі не ғой, қартайғасын бәрі уға айналды деген да. Көрдің, ол деген біз қазір асқазанымыз әлсіреген, енді ана баяғы жігіттік кезінде неміз жоқ, қара қуаттың бәрі жаққанбыз. Бізге қазір тамақтың өзі таңдап ішіп аз аздан ішуіміз керек та, бірақ біз есесіне біз мына жастарға қарағанда біз рухани қуатты көп аламыз, көрдіңіз ба? Енді біз енді қазір рухани қуатты біз көлеңкені өндірісіміз. Мысалы сіздің ана бақшаңыз бар ғой, ана өрісіңіз, сіздің өрісіңізде қазірдегі неше түрлі нәрселер бар, анау келіп азықтың бәрі сіздің ана қайратты деген балдарыңызда, ол сіздікі қазір 5-10 есе көп. Себебі неге? Сіз енді ана рухани азық сіз арқылы ұрпақтарыңызға тарап жатыр, балдарыңызға тарап жатыр. Бірақ оны қазір үлкендер осындай қуат беретін жастарға анау текті тазартатын үлкендер жоқ, ақсақалдар азған. Сондықтан мен сізді ақсақал болсын, ата жолының бір үлгісі болсын деп жүрмін да, көрдіңіз ба? Өрісіңіз қазір таза, жеті өрісіңіз бар мінекей. Енді қалған тек мынау осы қағиданы әрі қарай сақтау керек. Сосын баяғы біздің бабаларымыз сияқты 100 жасау керек, 90-ға тоғызу керек, не болу керек? Сол ғой, Шәкәрім атамыз өзі айтып кеттім, атаның шауқатын көп қоймаңын деп. Аталыққа жетіп шауқасын сақтау бұны қазақтың осы несебі шалдары. Ал қазір енді керенше ол аталық келіп шауқатты әтеп бәрі шалдардың көп бәрі. Ол не болды сонда? Ол аталық шауқат жоғалғаннан кейін біздің тегіміз азып жатыр ғой. Ана жастардың өзінде қазір келген мына жап жас жігіттер келеді 30 маңында, солардың ана доғдыларға тексерткендер келеді ғой, ана ұрықтардың жылы бәрі өліп қалған. Ұрық неге өледі? Міне ұрық киім жоқтықтан өледі. Ұрыққа киім жоқ, бой өс жоқ, жеті өс жалаңбас жүреді. Ана жеті өсің бәрін бұзған жалаң аяқ жүреді, жерге жалғанбай жатыр мінекей. алла тағала қаншама дауылменен осыны қазір тазартып жатыр. Астана мынандай негізінен салқын болып тұр. Осының бәрі алла тағаланың беріп жатқан шипасы ғой. Егер де бұндай салқын болмай баяғыдай жаз болып кететін болса, талай адам өліп қалады да қырбаттан азық етпей. Тазартып жатыр қазір осылай. Бірақ енді осы біз осыны азғындықтың үстінде азғындық қосқан сайын мына ауа райы да бұзылай береді, бұзылай береді. Оның енді біздің шаруашылығымызға зиян келеді. Мал дұрыс уақытында жайланмайды, мал тойланмайтыны көп уақытында шықпайды, енді сөйтеді да азық түлік қымбаттай береді. Мал қымбаттағаннан кейін бәрі қымбаттайды, мінекей нан қымбаттағаннан кейін бәрі қымбаттайды, ана қуат электр қуат қымбаттағаннан бәрі қымбаттайды. Мінекей қазір бір әлгі кезгені от жағып отырмын, осының бәріне оны бірақ анау Назарбаевтан бастағанда ақыл жоқ,
ақыл жоқ себебі өйткені ақша да дейді да бүгіннен бәрі. Ақша деген қуат қой, бұл деген қуат бәрі жерде тұрады атаға. Сол ақшаның өзі жерден шығады ғой. Металдан жасап отыр ақшаның бәрі қағаз. Жерден шығады ғой соның бәрі. Бірақ оны түсініп отырған жоқ, біз жерімізді қадірлеуді үйрету мінекей. Өткен неге сіздің жасыңызда ақсақалдардың бәрі алжып кеткен қазір. Ең ішіндегі оны мен сізге айтып мақтанып былай дегенмін, сіз қанда сіздің қасыңыздың жасыңызда 80-дегі ақсақалдар қазір бүйтіп ордаға шыраққа келмек түгіл. Ол анау мешітке намазда да бес уақыт намазда жоқ олардың көбісі. Жоқ, олай. Өткенде бір шал кетіп барады, мен көрсетеді маған. Осында ақуларымыз. Ана қараңшы дейді де, қарасам, шалдың қасында кемпір пұтына шал бар, ана трикон киіп алған қыз сияқты. Мына сөйлейді ме бір немені? Сөйтіп барады, ана шал басында тақиясы қасында кетіп барады да. Міне енді алжыған сол ғой енді. Ана кемпірдің айтқанын келтіремін деп жүргені ғой. Ей, мына мазақ бұл ма кемпірлер бар, бала шағаның келдерін көрінше. Ана енді тап мына кимешек кім ана жап деп айтуға болады ғой. Жоқ қой ол енді. Ана көшеге шығарып еді. Сосын мен енді бір реті өтініш айтайын деп отырмын анау кім мына тұрған Дулат Исабек мына сол айылай сендер өздерің шықсаңдар таз бастарын көрсетіп шығады ғой көп жұрттың алдына. Өздерің шықтарың шыға беріңдер кемпірлерің шығарыңдар деп. Шалбар киіп алып жұрттың алдына шығады да бұл ұлылардың кемпірі деп. Қай жақтағы кемпірлік ол? Біздің мына Сара Назарбаеваны көрші анау ол деген қарасын халықтың анасы болу керек қой. Ана қызы Дариғаны көріп міне ол көтін ашып жүрген шалбарменен кәдімгі басып ол қаяқ бар ертең оның арты азап қой. Құдай соның бәрін бағасын береді ғой міне. Осыны түсініп жатқан жоқ. Біз гендерлік саясатпенен біз осындай қарқып жатырмыз дейді. Олардың бәрі жанын өзі құртып жатыр, ұрпақтарын құртып жатыр. Ал осы соны дұрыс емесін айтса сен бір жек көргендей болады да. Сен айтпа дейді біз өзі осылай өмір сүріп кете береміз дейді. Иә, ол шықты. Міне бұл халықтың қасіреті. Ақсақалдар ана азбайды деген мінекей мына сіз сияқты ақсақалдар көбейсе біз сол кезде ғана сондықтан енді сіз мына үлгісі болуыңыз керек осы ақсақалдықтың қазақтың сондықтан әзір ғана нені ақыретпен өмір сүрсеңіз осы тірі жүріп өлілермен бірге өмір сүруге болады да ақыретпен тірі жүріп мінекей осылай тірі жүріп ақыретпен өмір сүруге болады яғни сіздің ол кезде мына неңіз уақытыңыз тоқтайды сіз ана жақта да өмір сүресіз мына жақта да өмір сүресіз тірі болып тамақ жеп кәдімгі жұртпенен ақылды батаңызды беріп жүресіз түніменен анау ойлы ақыретте өмір сүресіз ұйқының кезінде көрдіңіз ба осының бәрі тұрған осылай қазақ ақсақал осылай өмір сүрген сіз қазір мына жас кезіңізде қырық кезіңізде қырық ертең елу жастағыдан көп дүние табасыз қазір ана бүкіл сонда қазақта айтқан ғой бір бір әке 30 жыл асырайды 30 жыл бір әкені асырай алмайды деп біз ойлаймыз бұл мына дүниемен ойланамыз да 30 жыл ана бір әкеге тамақ тауып бере алмайды жоқ ол сіздің балдарыңыз сіздіктен төбеңізден төмен үйіп қоя береді да мәшине кіріп тұр ғой қонба ол емес мына рухани азықты айтқан сіз қазір сол ана балдарыңның бәріне азық бере аласыз ал балдарыңыз сізге керісінше азық бере алмайды менде балдарым сол мен қазір осында жүріп өзім балдарым емес ағайын туғандарыма азық жинап беріп жатырмын да бірақ оны олар түсінбейді ғой ой жүр анау бір ағамыз бар еді қаңып кетті ләйліп жүр өзі дейді есі кетіп қалды дейді енді ата бабаның аруағының көтерілгені өткенде ағамыз қайтыс болып соған барып келдім ғой енді сонда бәрі жиналып тұр бұрын енді інілерім қыспаққа түскен бәрі қарасам астарында мерседес біреуі ресторан алып алған біреуі не оған әңгімелердің мен бір әңгіме айтып жатсам қоя тұршы сен дейді да болды ана шүреніп тұрғандарына көріп мен іштей ырза болдым да бірақ сол неден ата бабаның аруағы көтерілгеннен кейін олар жақсы болып тұр ғой мен соны түсініп тұрмын дұрыс болған түзеген екен ғой деп әйтпесе біреуінің қатыны өлді біреуінің жұмысы әртүрлі жағдайға түсіп кетіп еді да міне осы оны бірақ оларға айтсаң сен әруақтың арқасында ғой деп айтсам болды көтеріп шығарып еді не айтып тұрсың дейді оның бәрі мен ақылыммен өзім таптым ғой дейді мен өзі осындай өзі ақылды болып өзі келгенмін мен жұрттан ерекше болып деп сосын ұялмайсың көтеріп шыға келеді оның бәрі рухани азық қой осыған сол сияқты мына әр соны құранда ескердім әр қауым өзін түзетпейінше алла оны түзетуші емес деп ертең енді сіз осылай қалдырды кемпіріңіз ана жаққа кетті кемпіріңіз ана жақтан шырылдап жатқан шығар осы шалым сол жақта көбірек жүріп мына азық көрсе екен деп сіз ол жаққа асығып жүрсіз ал ертең барғаннан кейін айтасыз ғой қайтармын мен сол шынымен қолымнан келеді екен мен байқамай қалыппын деп
Сондықтан ана мал, ана дүние деген ойламалар өткізу керек балдарға. Керек жоқ, не істесе, о істесін, мейлі. Маған да сөйтті де, ана мен балдарға араласып, ана жұмыстарын араласа беретін де, ана мәшін жөндейді ол. Анау алдап кетеді, мынау неғып кетеді деп алатын. Бір күн әруақтар айтты, жолама деді енді оларға. Араласпа деді де. Сосын біліп тұрамын, ана біреу келіп, білемін оны, арам екенін, енді қанша жыл тәжірибем бар ғой. Анам дұрыс емес екенін білемін, қарап тұрамын, басым шайқаймын, соған бір күн қарасам, соңынан қырсып атады да оның балдарын. Сосын ойлаймын, екінші уақытта оны жолатпайды, сөйтіп үйрен деген де. Сөйтіп, қазір енді тіптен мен білмеймін олар не істеп жатқанын бір жылдан бері. Не істесе ол істесін, ол дүниесінің не шаруаң бар? Мәшине емесін, басқа несін ала сол. Мен енді өзім сосын енді олар енді бірақ керісінше енді еркек адам рухани азық жинаушы ғой ол. Мен азық жинап астана көрем, мына сіздермен сұхбаттасып оны жалғану керек, текті көбейту керек, бір біріне қосу керек. Осындай жағдаймен маған аманат берді. Енді маған әйелім мен балдарым ақыл айта бастады. Сіздікін бұл не қай жол дейді жұрттың анау. Сіз сияқты шалдар көріп айтады да анау жүр ғой дүниесін жинап балдарын алдында сіз неге жүрмейсіз дейді да. Мен айтамын маған ол болмайды ол. Түсінбейді. Сосын бір бірін айтты, сен тұрады деп қырып бергеніңді түсінесің дедім де. Сен қоя берем, оны айтты оны. Осылай ғой, бұл қазір бұны кім түсінеді қазір? Оның бәрі болса үлкен шалдардың бәрі біз балдарымызға көбірек мен дүние жинап берсек деп ойлап отыр да. Бұл дүние не болады ертең? Кетеді. Жұттық. Рухани дүние жинау керек балдарға. Соны ойлау керек қазір. Үлкендерде ондай ес қалмады рухани. Бұнымен ұрпақтарыма жасым 40-тан асты ма болды. Енді сен ана жаққа қадам басуың керек, рухани жағын қатар тең ұстауың керек. Жасың келіп ме ердің жасына келдің ба, енді елді ойлау керек. Елдігіңді. 60-қа келгеннен пайғамбар жасына жақындарың болды бітті. Сен енді мына тірілік дүниені қоюың керек та. Мына бірыңғай сол ана өлім ырзасымен жүруің керек та. Сонда артында ұрпақтарың да дүниесі де түгел, басқа да түгел болады. Бірақ енді бұның бәрі бір ертегі сияқты ғой өзі тәжірибеден өтпегеннен кейін оның бәрі тәжірибеден біздің ата дәстүріміз өтті ғой, бірақ біз оның бәрін ұмытпағанбыз ғой. Кәдімгі осыны жеткізе алмай жүрміз. Өткізе алмай жүрген себебіміз мына сіз сияқтылар жоқ бұны түсінетін. Сол үлкендер айтып жүрген жоқ. Қазір ана жастағы, ана 20 жастағы балдар ақыл айтып жағамыздан алады да. Сен анау дейді, анау сен дейді құдайды әлсіретіп жатсың дейді. Сен серік қостың дейді, серік қостың дейді. Ой, айналайын, мен серік қоссам да, серік қоссам, мен сенде не бар қой? Құдай ғой маған жазамын дедім. Сенен бұрын мен өлемін ғой ертең. Өзің құдай мен жазады ғой. Құдай саған не, соған саған тапсырма берді ме? Ана серік қос мен шерік қосқанды ақыл айтып түзеді. Берген жоқ қой оны. Оны пайғамбарға да айттың ғой. Сен алдыңа келгенді ғана өтті деген ғой. Мұхаммед пайғамбарымыз өзіне де Мұхаммед пайғамбарымызға да сол ана кәпірлердің алдында сендер кәпір болыңдар деп айтқан жоқ қой. Сахабаларын жіберді, үгіттеңдер деді. Сол ғой, айтыңдар, түсінбесе қойсын енді өздері, әркім еркі ғой. Жоқ, бұлар жағыңнан алады да сен дейді Құранды бұзып жүрсің, сен Құдайды Алланы әлсіретіп жатсың дейді. Сен кімсің десе мен Алланың соны қорғаушымын дейді Алланы. Ойбай. Алла сені, Алла сол бізге Құдай бізге қорғауына мұқтаж ба? Пайғамбарға деген бар. Енді енді соны айтты ғой, дінімді де, кітапты да бәрін де өзім қорғаймын деген ғой. Құдай айтты ғой, мен сенде бір бірінің арқылы өзім қорғаймын деген. Бұл қазір мына мазхаб имамдар деген бұл Құдайдың бір қорғаушы сияқты, бір әскері сияқты да. Сендер Құдайды әзіретіп жатсыңдар деп кәдімгі осы жүрген жерінде. Не масқара ғой деймін. Соны ана ақымақ отырған дін министрі ана Ермекбай түсінбейді да. Ей, біз Құдайды қалай қорғаймыз, айналай қойыңдар деп жатыр ғой сен. Ондайды айтпаңдар енді. Оны мақты болсаң деп дұға жасаңдар. Ал Алла тағала анау пәленше серік қосып, серік қосып жүр, Алла тағала соған саңдар, соған иман бере ғой деп дұға жасаңдар. Міне мұсылманның әдеті, мүміннің әдеті. Сен оны барып жағасынан алып, сен жаңағы жұрттың көзінше масқарып, бір біріңмен жаңағы төбелесіп, бір біріңді жек көргіз деген емес қой. Міне осының бәрі, бұның бәрі не? Осы бүкіл халықтың ақымақтығынан туындап жатыр осының бәрі. Бүкіл мына үлкендердің ақымақтығынан туындап жатыр. Ана ішіп кеткен бар айтып бер. Бата берді. Иә. Алыстан келген адам құдай келді, құдай келді арқадан. Құдай берісті маған бата бер дейді. Иә. Сол әуелі Аллаға ұнасын, періштелер қолдасын дегенде, жанып отырған жаңағы имам дұрыс бата бермедім деді. Сөзді бөліп жіберді, тоқтатпадым. Аха. Неге деді? Сіз серік қостыңыз Аллаға дейді. Алланың қолында бәрі, пайғамбардың қолында бәрі, періштелердің қолында бәрі. Тоқтатпадым. Көрдің бе, енді бұлар не өздері
Мына Алла деген ұғымды бұлар неден Алла деген ұғымды бұлар түсінбейді. Алла деген Құранда тұрған бәрін бауыраушы деген. Бәрін бауыраушы. Алла Алла деген тәңірлік қуат қой енді. Ол мына тұрған отырған біздің отырған болып отыр бәрі мына дүниенің бәрі бұның бәрі Алла керек десең. Сонда мен айттым. Алланың қуаты ғой енді. Біздің жақта бата бергенде егеуде Алланы ауызғырады ол тұрғы деді. Одағы пештелерді ауызғырады. Одағы әрбақтарды ауызғырады деді. Біздің жақта әр уақытта пештелері қоспай бата берілмейді деді. Бата солай береді. Адай осы бір шал, о, мен ожақты білем деп маған қосылды. Мен болған ожақты, ожақты баталар осылай болады деп. Біз бұдан келгеннен кейін осы қалада бір мешітке барып, сұрадым имамнан. Осылай осылай айтып едім, бұл дұрыс емес деді. Анау имам айтты ма, иә дедім, қате айтқан деді. Енді бұнан неден шығады? Ол періште деген Алланың күдісті Аллаы нәрсе қуаты ғой енді. Нәрсе ғой. Е, бәрі сонан періштені жаратып отыр ғой. Е, сол Алланың айтқаны солар көрсетіп тұр ғой Алла. Сондықтан да мынау жоқ, бұл жерде былай мына сөз ұғымын түсініп сіз енді бісмилла рахманирахим дегеннен кейін бұл сіз аллаға сеніп қойдыңыз не нәрсені де бастау керек бісмилла рахманирахим деген содан кейін ол сіз кәлима келтірдіңіз ба ля иллаха мұхаммадур расул деп енді сіздің қалған істеріңіздің бәріндегі ол қателік болмауы мүмкін емес қой сөзде қателік болады ісімізде қателік болады не болады бірақ сіз алланың атынан деп бастағаннан кейін соның ішіне еніп кетеді ғой сол әлемге еніп кетеді әуелі алла дедім ғой. Иә, болды. Әуелі алла дедіңіз, болды. Енді ол әуелі алла дегеннен кейін онан кейінгі сіздің не айтқаныңыз, қалай айтқаныңыз, оның бәрі соның енді алланың жаратқан нәрселерін сіз айтып отырсыз ғой. Көрдің ба? Ол айтып отыр. Енді дейді, сен енді дейді, олар үшін алла деген біздің мына жаратылысымыздан, біздің періштелімізден, жалпы біздің өмірімізден дүниеден бөлек нәрсе дейді да. Міне, олардың ұғымы сол. Ол бөлек нәрсе дейді да. Енді қазір енді Алла деген тәңір ғой, Алладан басқа тәңір жоқ. Бүкіл мұнасы осы біздің жүрген тұрған бәрі тәңірлік қуат. Мінекей. Сен шығам болғанға дейін тәңірлік қуат керек десең. Анау өткен арам қос, жын, бәрі нәрсе тәңірлік қуат. Бірақ енді сол, енді біз енді Аллаға деп бір тек қана біз Аллаға ғана біз сыйынамыз, тек қана біз Аллаға ғана табынамыз дейтін болсақ, онда біз боғымызға да табынуымыз керек та. Ол да Алланың мүлкі. Өйткені Алладан басқа сен қаяқтан өз ештеңе жарата алмаймыз ғой біз. Біз не жаратамыз? Біз тұтынушымыз бәріміз. Енді соның бәрі Алланың мүлкі болғаннан кейін Алла бізді адаспасын ақылымыз. Енді ақымақпыз ғой. Өйткені біз түсінетін болсақ, оны түсініп қоятын болсақ, мынау тұрғанның бәрі Алланың мүлкі екен ғой десек, біз енді осы Аллаға жақындастырады деп кезін сондай болған ғой. Біз кез келген нәрсеге шоқым танып кетеміз. Анау тастан бірдемені байқап қалсақ, о Алла әлі жер деген дейміз де тасқа барып шоқынамыз. Сондай болған ғой. Я болмаса бір ана мал индиялықтар сиырған еді. Малда бір Алланың бір ана бір киесі бір байқалып қалса, құдіреті ақыл жетпейтін, олар да ана сиырға табынып кетті. О, мынау сиыр бізді Аллаға жақындаттырады екен ғой деп. Бәрі соның пайда болып отыр ғой. Сондықтан енді ең соңғы ислам деген Құранды түсіргенде кәдімгі тасқа басқандай түсіріп көрғанда енді онан енді Алладан басқа тәңір жоқ мұхаммед оның елшісі деп кәдімгі көрсетіп қойған яғни енді сендер дейді құранда айтқан маған сыйыныңдар деген маған құлшылық жасаңдар деген алла иә алла деген маған деген яғни мен сипаты енді оның бәрі бұрынғы қалды анау тіптен иисус христос анау бүкіл ана құдай деген бәрі қалды ол мен деген не ол мен деген әр адам ішінде тұрған ғылым сөйтіп отыр ғой енді ислам келді айтты сен ғылымға ғылым арқылы сыйын деп отыр да ғылым бар жерде алла тұр мінекей алланың соны абай атамыз алланың ғылым бар жерде құдіретте тұр хикметте міне ғылымға сыйынды сосын абай соны айтып кеткен ғылымсыз адам хайуан деген да міне қалай бір ақ сөзбен түсіндің енді ғылым болған жерде адамда махаббат болады міне бір біріне деген жақындық болады ғылым болған жерде ар ұят болады ғылым болған жерде біздің барлық нәрсе болады да ол жерден бәрі сол ғылымнан тарайды да алланың ғылымы ғой бүкіл жақсылық бүкіл алла тұрып жатқан жәннат бәрі ғылымнан жаратылған да ғылыммен жаратылған енді соны енді ғылымға табын деп отыр ғой иә алланың өзінің сипаты жарты сипаты ал сен аллаға ақылың жетпейді сен қандай екен өйткені бізден де басқа жер бар бізден де басқа табынатындар жетеді әлем деген ол білмейміз ғой ол сендер жаратқаннан гөрі көп жаратқан күрделі деген міне осындай осындай қазір бұның бәрі
Осында не мынау? Мына ел биліктің өзі мәңгіт. Оларға дін керек жоқ, оларға қана дүние ғана керек. Сол өзінің қабырын қорғау үшін осы мәңгіт масқап дін керек оларға. Көрдіңіз ба? Ақыл шектеп қойған. Рахат, ана заңмен басқаруға не болды? Егер де қазақ халқы бұрынғы дәстүр не болатын болса, құдайшыл болып кететін болса, онда олардың ана қатасы, қателерінің бәрі көрініп тұратын болады. Иә. Ол кезде оларға ол ел биліктің анау мен сендерді латын тілменен мен сендерді ғалым қыламын, үш тілменен сендерді ғұлама қыламын, мен анандай мен осылардың бәрін халық сенбейтін болады. Яғни сен биліктен кет дейтін болады. Олардың әрбір сөзінің ақымақтығынан қате табатын болады. Сен нұрлы жол дегенді тағы айтайыншы болады, ана ертең балаға не айтатын болады? Ой, нұр дегенді аспанда ғой, қай жақта болуы мүмкін? Қараңғы болып қалай деп қойды. Е, сол енді ол. Қараңғы болып қалай деп, ана оқи алмаймыз ғой дады. Енді осының бәрі болғанын көрдің ба? Сосын бұның бәрі кімге керек? Бұның бәрі анау кешегі мынау совет кеңес үкіметінің кезінде бұл жемісінен жалғасып, ана 10 мың доллардан докторлық сатылды, 5 мың доллардан ғылым кандидаты сатылды, философ деп болу деген бәрі ақша осы ел билікте парламентте отырғандардың бәрі шетінен қалды, бәрі сатып алғандар. Енді осы сатып алғандардың бәріне қарасаң, бұл енді мынау ғылымды алып бере бастаса, мынау сияқты жігіттер ертең ғалым ғұламаларынан артық көп артық білетін болады да. Сосын олар ақыл айтатын адам қалмайды да, олардың ақыл тыңдамайды. Міне сондықтан деймін, ол кезде заң өзі күшін жояды шығарған заңдар. Сосын не істеу керек? Сосын осындай мына мәслихат керек осындай елді алдауға. Өзің бір жағынан жақсылық айтып отыр, екінші жағынан сенің ата дәстүріңді, сенің ақылыңды ұрлап отыр. Сондықтан анау келген анау гендерлік саясат керек, әйелдермен еркекпенен тең боласыңдар деп қой. Көтін ашқызып жіберді, өйткені әйел анандай көтін ашқан жүйіп жүрген әйел тұрған кезде еркектің ақылы ешқашан да өспейді, біледі оны. Жүйеде дамымайды. Әйелдер тіпті сәпсін. Бітті қазір енді Құранда бір әйелдің куәлігі бір неге жүрмейді екен да, бір еркектің куәлігі бір адам, екі еркектің куәлігі бір адамға жүреді, мысалы екі еркек болу керек. Ал енді оған бір болған куәлікке біреу мысалы қылмыс жасады, біреу бір сені соған куәлікке өтесің, оған төрт әйелдің куәлігі керек та. Ал қазіргі біздің бір әйелдің куәлігі 40 еркекке жарайды. Төрт еркекке тұрады. 40 еркекке жарайды. 40-ым. Ана Дариға Назарбаевтың ақылы қазір ол қана 40 мың еркекке тыңдатып жатыр да, ол қана. Оны дұрыс емес деп айта алмайсыз қазір. Шағыр айтылды. Ал қазір